Сәлеметсіздер ме, құрметті. Менің каналыма келушілер, құрметті әріптестер. Бүгін сіздермен тағы да мен, Сапарбаева Замира. Және бүгінгі мен вебинарының тақырыбы шындық жалғанды анықтау тапсырмаларын ерекшеліктері. Яғни true-false тапсырмалары. Вебинардың мақсаты шындық жалғанды анықтау тапсырмаларын ерекшеліктерін, шындықты анықтау тапсырмаларын құрастыруға арналған ұсыныстарды қарастыру. Жалпы тапсырма әзірлеу барысына неге назар аудару керек деген сұрақтан бастайтын болсақ, білім алушылар үшін жақсы практикалық тапсырма құрастыру жай ғана техникалық тұрғыдан жүзеге асыру емес, ол түсіну, санамалау, қолданумен байланысты, себебі оқушылар алған білімін тәжірибеде қолданатын болады. Оқу мақсаттарын дәл тұжырымдап, үнемі есте ұстау аса маңызды. Оқу мақсаттарының негізінде тиімді және мәнді практикалық тапсырмалар әзірленеді. Тапсырма жабық түрдегі немесе ашық түрдегі тапсырма болуы мүмкін. Тапсырманың әрбір түрі нақты оқу мақсатына жету үшін қажетті және өзекті болып саналады. Яғни кейде мұғалімдер маған апай мен осы true-false тапсырмасын құрастырсам болады ма? Немесе мен multiple choice тест құрастырғым келіп тұр дейді де, болады ма, болады ма деген сұрақтар қоя бастайды. Бұл жерде басты маңызды жайт әріптестер. Оқу мақсатын анықта, оқу мақсатына зер салу. Оқу мақсаты шындық жалған тапсырмасын, яғни true-false тапсырмасын, бұл жабық түрдегі тапсырма. Арқылы іске асыруға мүмкін болатын болса, белгілі бір оқу мақсатын, оқуға берген оқу мақсатын мысалға, онда сіз жабық тапсырма жасауға кірісіп кетсеңіз болады. Ал егер де оқу мақсатыңыз сондай жабық тапсырманы, жабық тапсырма арқылы оқу мақсаты ашылмайтын болса, онда әрине ол жерде true-false тапсырмасында multiple choice тест, яғни бір таңдауы бар тестті де жасауға болмайды. Бірінші кезекте оқу мақсатына зер салуымыз керек. Тұжырымдаманың шындық жалған екен анықтау тапсырмасы бұл тұжырымдама түрінде берілетін тапсырма. Яғни тұжырымдама сөйлем ретінде болады. Бізде оқушылар берілген тұжырымдаманың шын не жалған екенін анықтау қажет. Басқаша айтқанда әр сұрақты тек екі мүмкін жауап болуы мүмкін. Яғни ол сөйлем я шындық болу керек, толықтай шындық, толықтай true, немесе ол толықтай жалған, толықтай false болу керек. Екі ұдайылықты, екі ұштылықты баланың бойында тудырмау керек. Былай да болуы мүмкін ғой, былай да болуы мүмкін ғой деген күмәнді. Мұндай тапсырмалар білу және түсіну дағдысын тексеруге қолайлы. Мұны көріп тұрсыздар ғой, Блум таксономиясы бойынша бар жоғы білу түсіну деңгейіндегі тапсырма болып табылады. Оқушылар тапсырманы тез түсініп, тез жауап беруі мүмкін. Яғни үлкен контентті қысқа ғана уақыт ішінде тексеріп алу мүмкіндігіңіз бар. Мұғалімнің көзқарасы бойынша мұндай тапсырмалар тез және жеңіл құрастырылады. Сондай-ақ тексеру мұғалімнің пайымдауына байланысты ашық түрдегі мысалға болатын тапсырмаларға қарағанда мұндай тапсырма барынша объективті, яғни балдар көбіне сенімді болады, қойылатын балдар. Яғни эссені тексеру барысында сіз кішкене субъективизмге, яғни өзіңіздің жеке пікіріңізге кетіп қалуыңыз мүмкін, ал мұндай тапсырмада сіз барлық бағалау объективті түрде жүреді. Көптеген мұғалімдер шындықты анықтауға қатысты тапсырмаларды нашар немесе қажетті бағаламайды деп, қажеттілікті бағаламайды деп санайды. Яғни true сөйлемдерді солай санайды. Себебі аталған түрдегі тапсырмада жауабын болжаммен табудың мүмкіндігі бар. Егер де сіздің true сөйлеміңіздің өзі айқын сөйлем болатын болса, тым айқын сөйлем. Онда әрине балалар мысалға сіз Apple is very Apple is useful for our health дейтін болсаңыз, бала мәтінді оқымай-ақ, оның тұру екенін анықтай алады. Себебі ағылшындағы тіпті оған қатысты не бар, proverb бар, an apple a day keeps the doctor away. Сондықтан да осындай кәдімгідей мәтінді немесе тыңдалымды мүлдем оқуға немесе тыңдауға мәжбүрлемейтін шындық сөйлемдерді, true сөйлемдерді қолдануға әрине болмайды. Сонымен қатар көптеген педагогтер оқушыларды сөз бе сөз есте сақтауға бағыттайтын таптаурын сұрақтар құрастыру үрдісіне алып келеді деп атап көрсетеді. Яғни бұл дегеніміз не? True сөйлемдерді көп жағдайда мұғалімдер мәтіннің ішінен, егер ол рейтингке беріліп тұратын болса, жалпы копировать етіп
не істейді? Дәл сол қалпында қолдана қояды. Мәтінде қандай сөйлем бар болса, тура сол сөйлемді кейде сәл пәл өзгертеді, кейде мүлдем өзгертпей солай қоя салады. Бұл баланы ойландырмайды, тіпті оны білу түсіну деңгейінде тексеріп тұрған жоқ. Бұл баланы тек есте сақтау және көру жадысын ғана тексеріп тұр. Көру жадысы өте жақсы дамыған балалар, оны фотографическая памятьте бірден есте сақтап қалуы мүмкін ол сөйлемді, және тіпті оқымай-ақ, ол мәтіндіге қайта оралмай-ақ, мәтінді түсінуге талпынбай-ақ оны таба алады. Шындық және жалғанды анықтау тапсырмаларының ерекшеліктерін еді. Жан-жақтылық. Мұндай түрдегі тапсырма түрлі оқу нәтижелерін өлшеу үшін бейімделеді. Жылдам бал қою мүмкіндігі бар, сізде. Бал қоюға көп уақыт кетпейді, бал есептеудің жоғары деңгейдегі нақтылық басым. Тіпті оны кейде автоматты түрде де жасауға болады. Сенімділік. Дұрыс құрылған сұрақтар оқушының оқу жетістігі нәтижелерінің сенімділігін беруі мүмкін. Егер сіз true-false сөйлемдерді дұрыс құрастырсаңыз, сонда ол мәтінді немесе listening-ға беріп тұрған аудированияны баланың түсінген-түсінбегенін тексеруге мүмкіндік береді. Сұрақты талдау мүмкіндігі, шындықты анықтау сұрақтары жетілдіруге көмектесетіндей талдау жасауға да болады. Ал неге? Толықтыр ойыңды деген сияқты сіз баланы ары қарай сөйлемдер арқылы өзің берген жауабын негіздеп беруге ынталандыра аласыз. Тиімділігі аз уақыт ішінде қолда бар материалдардан көптеген тапсырмалар саған жасауға болады. Аз уақыттың ішінде сіз бір мәтінге 8-10 сұрақ дайындай аласыз. Түсінген тексеру, шындықты анықтау сұрақтары оқуға берілген материалды түсінгенін бағалау кезінде пайдалы. Қысқаша мазмұны. Шындықты анықтау сұрақтары оларды оқуға тәуелді ететіндей бірнеше сөздерден тұруы мүмкін. Яғни сіз парафрейзинг жасайтын болсаңыз, сөздер дәлме-дәл алмай, олардың мағыналық жағына назар аударатын болсаңыз, бала мәтінді түсініп оқуға мәжбүр болады. Ал енді мұғалімге арналған ұсынымдар. Тұжырымдама немесе сұрақтардың құрастырылу тілі оқушы үшін барынша қарапайым және түсінікті болу қажет. Егер сіз парафрейзинг жасап жатсаңыз, белгілі бір сөзді басқа бір синонимдармен немесе мағыналық жағынан сөйлемді өзгертіп жатсаңыз, онда қолданып жатқан сөздеріңіз оқушылар үшін мәлім екеніне кепілдік беруіңіз керек пе? Жаңағы phrasal verbs-тарды қиын немесе идиомаларды қолданып тастауға болмайды. Тиісінше сөз сәнін аз қолданыңыз. Есіңізде болсын, барынша ұзақ немесе күрделі тұжырымдама оқуда және оқылымдағысын тексеруде уақыт алады, контенттің нағыз білімін көрсетпейді. Яғни true-false сөйлеміңіз тым ұзақ етіп жасасаңыз, осылайша жасасам баланың білімін керемет тексеріп аламын деп ойлайтын болсаңыз, қателесесіз. Оған қарағанда оқушылардан тұжырымдамамен бірге жазу жазылымды интерпретациялау кезінде қате жібермеудің алдын алу үшін Ш немесе Ж деп жазуды сұраудың орнына, яғни TF деп жазудың орнына кестемен бірден біз белгілеп қойсақ болады. Сөйлемнің тұсына true-false, true-false деп жазып қойсақ, бала жайғана астын сызып немесе circle дүңгелектеп кетсе, оның уақыты кішкене азырақ жұмсалады. Егер сөйлем себеп пен салдардан немесе алғы шарты мен қорытындысы сияқты қарым-қатынасты көрсетсе, онда әуелі дұрыс бөлігі жазылады. Ал шындықтың екінші бөлігі өзгереді. Яғни, мынау комплекс сентенсис, иә, күрделі сөйлемдерде екі бөлімнен тұратын болса, because деген немесе that's why деп ары қарай түсіндірмелер кетіп жатса, мына себеп салдары, алғы шарттар деп бір қорытындысы, онда сіз мұндай сөйлемнің бірінші бөлігін қалай болғанда да өзгертпейсіз, оны шындық ретінде қалдырасыз. Екінші бөлігін өзгерте аласыз. Я оны парафрейзинг арқылы шындық етіп қалдыра аласыз, я оны сіз өзгертіп false етіп те, яғни жалған етіп те жасай аласыз. Бірақ есіңізде болсын, бірінші бөлігі ол өзгермеу керек. Тапсырмалардағы барлық тұжырымдамаларды шамамен бірдей ұзындықта жасаңыз. Яғни бір сөйлеміңіз Bob is 10, ал екінші сөйлеміңіз Bob likes playing football because he is a fan of Роналду. Солай ұзақ сөйлем, екінші сөйлеміз. Осындай ұзақтығы әртүрлі сөйлемдерді қолданғанда тиімсіз. Жауабында қандай да бір білінетіндей заңдылықтарды болдырмау үшін тесттегі шын және жалған тұжырымдамаларды кездейсоқ ретпен орналастырыңыз. Яғни true-false сөйлемдерді араластырып кездейсоқ етіңіз.
кей таралған, кең таралған жаңылыстыру, сендіруді жалған тұжырымдама ретінде қолданыңыз. Осы фолс сөйлемдерін құрастырған кезде де мұқият болуымыз қажет. Оқушыларды қате жауап қызықтыратындай, немесе дұрыс сияқты көрінетіндей етіп сұрақ құрастырыңыз. Фолс сөйлемдеріңіз арасында да тру сөйлемдерге жақын сияқты болып тұратындай, осындай ма екен деп баланы ойландыратындай болу қажет. Кейде мұғалімдер фолс сөйлемдерді құрастырған кезде абсурдты фолс сөйлемдер құрастырады. Мысалға дейік мынандай. Жаңағы Apple туралы мысалды айтсам, иә? Apple is not useful for our health. Олай болу мүмкін емес. Бұл осы фолс сөйлемді бала мәтінді оқымай-ақ фолс деп белгілей алады. Немесе сіз it is not cold in winter деген сөйлем жазсаңыз. Әрине фолс сөйлем болып тұр. Бірақ балаға мәтінді оқудың қажеттілігі жоқ. Бұл сұраққа жауап беру үшін. Себебі қыс айы суық екен бәрімізге мәлім. Тіпті кішкентай балаға. Сондықтан да фолс сөйлемді құрастырған кезде ол баланы ойландыратындай дәрежеде болу керек. Тапсырма біліктілігі мен біліктілігі немесе қорытындысы жоқ, нағыз шындық немесе жалған болып табылатындай тұжырымдамаларға негізделу керек. Құрастырып жатқан сөйлеміңіз толықтай шындық болу керек, декудайлық болмау керек, немесе толықтай жалған болу керек әріптестер. Тұжырымдаманы мүмкіндігінше қарапайым етіп көрсетіңіз. Әрбір тапсырмада бір ғана идея болу керек, бір сөйлемде бір идея болу керек. Оқушының дұрыс түсінуіне жағдай жасайтындай жеткілікті ақпараттар көлемін қосыңыз. Яғни сөйлем басы жоқ, аяғы жоқ, сөйлемде бір идея толық берілмей қалған сөйлем болып қалса, баланың оны true я false етіп шешім қабылдау қиын. Мынадай фразалардан аулақ болыңыз. Бәрі, everybody, all, әрқашан. Әрбір, ешқашан, ешкім, көпшілік, көбіне, жиі, сирек, бірденше деген. Себебі бұл сөйлемдер я false болуы да мүмкін, я true да болуы мүмкін. Осы сөздердің өзі соған итермелеп тұрсеге. Мәтіннен, дәрістен немесе басқа материалдардан дәйек сөздерді, цитатаны қолданудан аулақ болыңыз. Бұл оқушының көру қабілетін ғана тексереді. Мысалға, мәтіннің ішінде Mark Twain says, Mark Twain сказал деген цитата болатын болса, сіз соны true-false сөйлемдеріне Mark Twain says және тура солай айтатын болсаңыз, әрине бұл тек баланың көру қабілетін ғана тексеріп тұр, ойлану емес. Жағымсыз мәлімдеме мен ақпараттарды қолданудан аулақ болыңыз. Мысалға, кейде мәтін жаңағыдай мұғалімдер smoking is not bad for our health деп жазатын болса, бұл сөйлемді false болғанымен жағымсыз әсер тудырады балаға. Қандай да бір басқа бір ойлар қалып кетуі мүмкін. Сондықтан да, ну мен енді false сөйлем құрастырып отырмын ғой, қайтемін енді деп сондай сөйлемдерді, яғни баланың кішкене жалпы психикасына, ойлануына әсер ететіндей сондай сөйлемдерді әрине қолдануға болмайды. Таныс емес лексикаларды қолданудан аулақ болыңыз. Жалпы шындықты анықтау тапсырмасы жауапты таңдауға берілетін тапсырмалардың ішінде ең жиі қолданылатын тапсырмалардың бірі болып табылады. Олар дайындау оңай, дегенмен оларды қолдану кезінде мұқият болған жөн. Оқушылар мұндай тапсырмалардың осал тұсын тауып жауабын болжауға көмектесетін сөздерді, грамматикалық құрылымды пайдаланып жоғары балл алып кетуі мүмкін. Яғни кейде оқушылар тенстер арқылы, немесе басқа да бір грамматикалық құрылымдар арқылы сөйлемнің дұрыс я бұрыс құралған тауып алу мүмкін. Яғни баланың угадать ету, жай ғана интуициясына сене отырып тауып алу мүмкін. Енді қайтадан баланы ойландырмадық. Бұл алдыңғы сабақтағы жетілдіруді қажет ететін проблемалық тұстарды анықтау үшін оқушыларды жаңа тапсырмаларды орындауға ынталандыру үшін күнделікті сабақта сұрақ жауап түрінде де қолдануға болады. True-false-ты тек қана біз мәтіннен кейін немесе listening тапсырмасынан кейін ғана емес, жалпы сабақта оқыту үдерісінде кез келген мәні осылай белгілі бір балалардың тапсырманы түсінген түсінбеген сабақты бастау үшін кіріспе ретінде warm-up ретінде де қолдануға болады. Шындықты анықтау тапсырмаларын құрастыруға арналған енді сіздерге ұсыныстар әріптестер. Алдымен контентті қамтитын ақиқат тұжырымдарды құрастырып алып, олардың кейбірін жалған тұжырымға түрлендіріңіз. Яғни,
Сіз алдымен бірнеше тұру сөйлемдер құрастырып алыңыз. Оларды мәтіннен дәл сөз-бе-сөз етіп алмай, парафрейзинг арқылы парафраздап, мағыналық жағынан, формасы жағынан, сөйлемнің стратегиясы жағынан өзгертіп, тұру сөйлемдерді құрастырып алыңыз. Мысалы, бес тұру сөйлем құрастырып алыңыз. Енді осы сөйлемдеріңіздің ішінен бірнеше фолс етсеңіз болады. Солай жасаңыз, сізге жеңілдеу болады. Тұжырымды жалған ақпаратқа өзгерту кезінде, басынан ақиқат тұжырымды жазу кезіндегідей толықты теріске шығарудан аулақ болыңыз. Яғни, сөйлемді фолс сөйлем жасау барысында, толықты теріске шығарудан, яғни жай ғана мод деген частица дейді қосу арқылы сөйлемді жалған ету тиімсіз. Міндетті түрде оқушыға өзінің жауабын қалай және қайда белгілейтін көрсететін нақты нұсқауды қолданыңыз. Яғни бала, write T for true, F for false дейтін болсаңыз, where to write, қайда жазу керек. Әрбір сөйлемнен кейін кішкентай ғана сызықша болу керек. Немесе, сіз circle true or false for the statements дейтін болсаңыз, сонда міндетті түрде true, false деп жазу тұру керек, бала оны шеңберлейді, дөңгелектейді. Оқушылардың назарын олардың қалай жауап беретініне аударыңыз. Мысалы, тек қана иә немесе жоқ, yes, no болып та мүмкін. Шындық немесе жалған, true, false. Жай ғана T or F деп жазады. Қалай жасады? Инструкцияны, нұсқауды дұрыс, қысқа да нұсқа балаға түсінікті етіп беруіміз керек. Ұсынылған жауаптар материалды білмейтін оқушылар үшін айқын болмауы қажет. Яғни, жаңа айтқанымдай, мәтінді оқымай-ақ бала жауапты тауып алатындай сөйлемдер берілмеуі қажет. Оқудың барынша жоғары деңгейлеріне ұмтылыңыз. Яғни тапсырманы құрастыру барысында оқушыны ойландыратында етіп құрастырмыз керек. Ал енді оқушылар ішінде ескертпелер бар. Бұл ескертпелерді сізбен таныстырғым келіп тұрған себебі, сіз оқушыларды осындай ескертпелермен таныстырып қойыңыз керек. Себебі біздің мақсатымыз қалай болғанда да оқушының оқуын жақсарту. Ал оқушы сондықтан да оқушы қайтсе де өзі тапсын, мәтінді оқысын да ойлансын емес. Алдымен true-false тапсырмаларының ерекшеліктерімен және олармен жұмыс істеу барысына неге назар аудару екендігін де балаларға қалыптасушы бағалау сабақтарының кезінде, яғни БЖБ немесе ТЖБ-ға дейін мұғалім жақсы жеткізу керек. Себебі біз барынша қалыптасушы бағалау кезінде бала қолдау көрсету керекпіз. Тұжырымдаманың шындыққа жанасатындылығын анықтау үшін сұраққа қалай жауап беруді білмей отырсаңыз, онда бұл шындық. Себебі мұғалімдер шын тұжырымдаманы қолданғанды жақсы көреді. Яғни false-қа қарағанда true сөйлемдерді құрастыру жеңілдеу. Сондықтан мұғалімдер оған бейім келеді. Және оқушыға ұғындыратын нәрсе, ол егер шындыққа жаңағы сөйлемдегі сұраққа қалай жауап беру керек екенін білмей отырса, онда ол шындық сөйлем. Егер тұжырымдамада нақты детальдар бар болса, бұл шынайы тұжырымдаманың бір көрінісі болуы мүмкін. Яғни бүкіл әлемде жойылып кетудің 980 түрі бар, мысалы жануарлардың немесе бірдеңелердің деп жататын болсақ, онда осындай фактілер бар, нақты детальдар бар сөйлемдер әдетте шындық болады. Ал егер де мұғалім жаңағы мәтіннің ішінде жойылып кету қаупі бар, 980 түрлі жануар бар деген сөйлем болатын болса, ал мұғалім жойылып кету қаупі бар, 960 түрлі жануарлар бар дейтін болса, мұғалім өзі дұрыс емес құрастырған. Себебі мәтіннің ішіне 960 деген нәрсе жоқ. Мәтіндегі жоқ мәліметті фолс сөйлем ретінде құрастыра салуға болмайды. Өйткені ол тағы да баланың тек қана көру қабілетін тексеріп отыр. Ол мәтінді тез көзімен жүгіртіп шығады. 960 деген сан ол жерде мүлдем жоқ. Ол жерде 980 деген сан бар. Демек ол фолс. Балаға мәтінді оқудың да қажеті жоқ. Әрқашан ешқашан көпшілігі сияқты сөздерді іздеңіз, себебі олар тұжырымдаманың жалған екенінен хабар береді. Жалпы оларды құрастыру кезінде мұғалім қолданбау керек. Ал мұғалім білмей қолданып қоятын болса, онда ол фолс сөйлем. Ереже бойынша себебін көрсететін сұрақтар жалған болып табылады. Тұжырымдамадағы ақтайтын дәлел немесе себеп туындататын сөздер
сондықтан, солай, қашан, егер деген сөздер болатын болса, тұжырымдаманы жалған ететін үрдістен тұрады. Себебі олар қате немесе толық емес болып табылатындай себептерді келтіреді. Яғни комплекс сентенсисте көп жағдайда бірінші бөлігі true болу керек дедік біз. Және бұндай жағдайда мұғалімдер көп жағдайда true етіп емес, оны false етіп екінші бөлігін false-қа аударады. Сол кезде көп жағдайда оқушылар оның false екендігін тауып та алуы мүмкін. Жалпы, егер қатты күмәнданып тұрса оқушы, көп жағдайда ол false болатынына назар аударса да болады. Сонымен әріптестер, назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған тағы да Сапарбаева Замира. Өздеріңіздің білімдеріңізді, біліктіліктеріңізді арттыруға қосқан үлестеріңіз үшін рахмет. Қазір тағы да осы тапсырманың екінші бөлігі деп болады. Ол жерде мен нақты экзамплстар, яғни мысалдар бере отырып, талдай отырып, түсіндіремін true-false тапсырмасын. Құрастыру барысында неге назарға аудару керек екен. Ал бұл вебинар, бұл тек қана ережелерімен, ерекшеліктерімен, яғни теориялық материалды қамту болатын екінші бөлігінде көріңіздер. Назарларыңызға рахмет.